Биыл ғалымдарға арналған үш грантты қаржыландыру байқауы жарияланған. Оның ішінде жас ғалымдарға, коллаборацияға, қысқа мерзімді жеке гранттар бар. Бұл туралы ғылым комитетінің төрағасы Дархан Ахмет Зәки мәлімдеді. 2022-2023 жылдарды қамтитын байқаудың жалпы жүлде қоры 74 миллиард теңге. Бұрын бұл конкурстар 3 жылда бір рет өтсе, енді жыл сайын ұйымдастырылады. Гранттардың жаңа түрлері енгізіледі. Сонымен қатар қабылданатын шешімдердің ашықтығын қамтамасыз ететін шаралар да қарастырылған. Қазіргі таңда ұлттық ғылыми кеңестер жұмысының форматы өзгерді. Жетекші ғалымдар наукометрия негізінде таңдалып, кеңес құрамдары 85%-ға жаңартылды. Кеңес отырыстарының міндеті онлайн трансляциялары, нақты критерийлер арқылы жобаларды қаржыландыру бойынша ашық дауыс беру енгізілді.